Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге пиццерияда жасалған пиццалардың үй жағдайында жасалу рецептін көрсететін боламын. Алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Бізге қамырына қажетті ингредиенттер: ұн, жылы су, тұз, қант, құрғақ ашытқы және сұйық май. Жылы суымызға тұз, қант, ашытқымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Керекті ингредиенттердің граммдарын видеоның астында описанияда қалдыратын боламын. Араласқан суымызды ұнның үстіне құйып араластырамыз. Және осының үстіне сұйық майымызды құямыз. Осы өлшенген сұйық майымыздан 1 шай қасық кішкене алып қалыңыздар түбінен. Ең соңында қамырымызды жақсылап илеу үшін. Осылай барлығын қосып, жұп-жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Міне соңынан алып қалған шай қасық сұйық майымызды қосып, жақсылап тағы да илеп, 2 теңдей бөлікке бөліп, жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз 1 сағаттай. Енді бетіне салатын салмасын дайындап аламыз. Шұжығымызды домалақтап, қызанағымызды домалақтап тураймыз, ал ірімшігімізді үккіштен өткізіп аламыз. Енді кетчубына 1 ас қасық томат пастасы және 1 ас қасық майонез қосып, араластырып дайындап қоямыз. 1-1,5 сағатта қамырымыз осылай көтеріліп ашиды. Мен 2 бөлікке бөліп қойған болатын, 1 бөлігін алып, жұқалап жайып шығамыз. Мен пиццаны 30 диаметрлік әсел пештің домалақ формасына пісіретін боламын. Егерде сіздерде формаларыңыз кіші болса, 3 бөлікке бөлгендеріңіз дұрыс. Осылай жұқалап жайылған қамырдың үстіне кетчубымызды жағатын боламыз. Осы уақытта духовкілеріңіздің ең жоғарғы градусына қойып қойыңыздар. Мен әсел пешті 240 градустың жоғарғысына қойдым. Сіздерде өз духовкілеріңіздің жоғарғы градусына қойыңыздар. Сіздерде солай жасаңыздар. Духовкілеріңіз ең жоғарғы қызулықта болу керек. Ірімшігімізді саламыз үстіне тегіс қылып. Және осының үстіне жұқалап туралған шұжықтарымызды қойып шығамыз. Осы дайын болған пиццамызды қызып тұрған духовкада 8-10 минут қана пісіріп аламыз. Қамыр осында жұп-жұқа болып шығады. Енді екінші қамырымызды жасайтын боламыз. Екінші қамырды осындай оқтаумен жайып көрсетіп жатырмын. Жайылған қамырымыздың үстіне кетчубымызды жағамыз. Үстіне ірімшікті сеуіп шығамыз. Және домалақтап туралған қызанағымызды қойып шығамыз. Үстіне салатын салмаларыңыз негізі өздеріңіздің қалауыңызша, кімге қандай салмасы ұнайды, сондай салып жасай берсеңіздер болады. Пиццаларымыз пісіп шықты. Екінші пиццамызды дәл солай біріншідей 8-10 минутта ыстық духовкада пісіріп аламыз. Қамыр осындай жұп-жұқа, жұп-жұмсақ болып піседі.
Бізде пісірген бірінші пиццамыздың аты пепперони, екінші маргарита. Сіздер де отбасыларыңызға жасап көріңіздер. Барлығына ұнайды деген сенімдемін. Менің каналыма тіркелуді және лайк басып қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерге ас болсын және сау болыңыздар.